Семейде ұлттық домбыра күні 1 шілдеде дүниеге келген екі сәбиге домбыра сыйға тартылды. Қазақтың ұлттық аспабын таныту арқылы мәдениетті жаңғыртып, сақтауға бағытталған шараны қалалық әкімшілік пен қоғамдық келісім кеңесінің мүшелері өткізді. Перинаталдық орталыққа келген олар жас аналарды құттықтап, сыйлықтар табыс етті. Гүлжанат Нұртазина сәбиін 1 шілде күні қаладағы перинаталдық орталықта дүниеге әкелді. Ұлттық домбыра күні өмір есігін ашқан бөбекті қала әкімі Ермак Сәлімов пен әкім орынбасары Надежда Шарова және қоғамдық келісім кеңесінің өкілдері құттықтады. Олар жаңа туған нәрестенің анасына домбыра сыйлады. Домбыра күні. Сонда алла біле кім болады, ақын болады, әкім болады, аман сау болсын, үлкен азамат болсын. Жас босанған ана үшін қала басшылығы мен қоғам мүшелерінің келуі күтпеген жаңалық болды. Қазірде денсаулығының жақсы екенін айтқан ол, құттықтап келгендерге алғысын білдірді. Сюрприз для меня. Бұл мен үшін күтпеген жайт болды. Түнгі 12-де дүниеге ұл бала әкелдім. Салмағы 3 келі 600 грамм. Жас босанған ананы құттықтаған қала әкімі демографиялық ахуалды көтеру үшін бүгінде мемлекет тарапынан барлық жағдайдың жасалып отырғанына тоқталды. Бұл өз кезегінде халық санының өсуіне оң ықпалын етуде. Осы күннің алғашқы 5 минутында дүние есігін ашқан баламызды құттықтап отырмыз. Қала тұрғындарының саны көбеюде десе болады. Мен бұл туралы жыл сайын айтамын. Халықтың көші-қонмен және туумен байланысты қаламызда 2000-ға жуық адам қосылып отырады. Сондықтан бұл қала үшін, ел үшін өте жақсы. Тағы бір сәби таңертеңгі сағат 7-де Еркежан Гереева дүниеге әкелді. Оны қоғамдық келісім кеңесінің мүшелері құттықтап, салтанатты түрде домбыра табыс етті. Бүгінгі мереке құтты болсын, жаңадан дүниеге келген бүкіл Қазақстанға жақсылық әкелетін осы баламыз, ұлы даланың ұлы азаматы, парасатты азаматы, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы секілді кемеңгер болсын, мықты болсын, белгілі азамат болсын. Ұйымдастырушылардың айтуынша шараның басты мақсаты қазақ халқының музыкалық аспабы арқылы ұлттық мәдениетті жаңғыртып сақтау. Бақытгүл Қазес, Раушан Мусина, Серік Нұртазинов, Семей телеарнасы.